Мас болу өз еркіңмен жындану деген сөз. Спиртті ішімдіктер адамды айуан аң етіп жібереді. Ішкілікке салынған адамнан қайыр жоқ. Арақ өзі ақ болғанымен мұрныңды қызартып, абыройыңа дақ түсіреді. Қыруар пәле шарап құйған ыдыстың түбінде жатыр. Ішсең де әлекімге тілеп саулық, біліп қой арақ саған етер жаулық. Шараптың күшін айтпаңыз, ол ең ақылды деген адамның өзін рабайсыз айғайлатып ән айтқызып, оспадар күлдіріп, тіпті тапырақтатып бейбейлетеді. Ішіңде ұстағаның жөн болатын сөзді де көбіне аузыңа салады. Біреу көп ішсе де, мас болмайтынын айтып мақтанғанда, Аристип тұрып, бұл қашырға да тән қасиет депті. Адамның қайғайсы да мас болғанда, ашудың тұтқыны, ақылдың қашқыны. Мас күнемдік ақылдан алжасуға жаттығу деген сөз. Мас күнемдік өз еркіңмен ақылдан алжасу деген сөз. Сылқ етіп ішіп алған адам сырда сақтамайды, уәдесінде орындамайды. Арақ шарап оны ішкен адамды төрт түрлі күйге түсіреді. Ә дегенде ол адам тоттыға ұқсайды, жұрт көзіне түсуге тырысады. Оның қимыл қозғалысы да кербез әрі керім болып келеді. Содан соң ол маймылдың қылғын шығарады. Елдің бәрімен қалжыңдасып, қылжақтай бастайды. Одан кейін ол арыстан кейпіне кіріп, тәкаппар паң өз күшіне сенген өр көкірікке айналады. Бірақ ол ақыр аяғында шошқаға айналып, сол құсап балшыққа аунайды.